Жолдау мемлекет пен қоғам арасында сенім орнатудағы маңызды қадам. Президенттің кешегі жолдауындағы басым бағыттарға талдау жасаған сарапшылардың пікірі осыған саяды. Қасым-Жомарт Тоқаев көтерген бастамалар уақыт талабы мен қоғамның болжамдарына сәйкес келеді. Бір жағынан халықтың ойы мен қалауын дөп басса, екінші жағынан мемлекет басшысының сайлау алдындағы платформасын іске асыруға бағытталған бірізділігін көрсетеді дейді жиналғандар. Сондай-ақ көпшілік президенттің экономикалық реформалар саяси жаңғыртусыз мүмкін болмайды деген тұжырымынан оң қабылдап жатқандарын жеткізді. Жолдаудың ең басты жағында Қазақстанның қарышты түрде экономикалық дамуы үшін біздің елімізде қоғамдық саяси модернизация болу керек деп атап өтілді. Бұл шынын айту керек, осы біздің еліміздің дамуындағы үлкен бір кезең деп айтуға барлық негіз бар.